Сәлеметсіз құрметті көрермен, каналымызға қош келдіңіз. Президент журналисті зорламақ болған. Видеоролик тұрсында толырақ мәліметке ие болды қаласаңыз, видео төмендегі бір ғана лайк және подписка түймелерін баса кетуді ұмытпаң. Қазақстан және дүние жүзінде болып жатқан жаңалықтарды алғашқылар қатарында жеткізіп отыратын номер 1 каналымыз. Ал онда біз бастадық. Трамп журналист Кэролды зорламақ болған Нью-Йорк соты ақыштың бұрынғы президенті Дональд Трамп жазушы және журналист Джен Кэролды зорламақ болған деген шешім шығарылды. Экс-президент әйелді жәбірлеген үшін 2 миллион доллар, талаптарға және жала жауып, оның беделін нұқсан келтіргені үшін тағы 3 миллион доллар төлеуге міндеттелді. Трамп әлеуметтік желіде үкімге түсініктеме беріп, оны масқара жағдай деп атады. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз, сау саламат болыңыз.